Орал қаласында алғаш рет шымылдығын ашқан, нәзіктік пен мейірімге, даналық пен тектілікке толы жан тыныштығы әйелдер форумына қош келдіңіздер. Бір кішкентай қыздың балалық шағынан бастап қазіргі деңгейіне дейінгі жеткен сәті. Сіздердің көрген сахналық қойылымдарыңыз бұл менің өмір жолым. Менің есімім Екатерина Александровна. Тектілік деп, қазақтың бұсы тектілігін қалай қабылдап, қалай үйреніп жатсыз? Қазақ жерінде тұрам, анам осы сияқтың қызы. Менің жаным, қаным осы жер болды. Ол сұрақтың жауабы тек қана осы. Қазір мен осы келіп отқаныма өте қуанышты болып отырмыз. Біз қазірден бастап ұрпағымыз үшін ойлану керекпіз. Әр бала бақытты болуға жаралған. Ал әрбір ана сол сәбидің бақытына бір өзі ғана себепші бола алады. Аңсатқан жанды ағарман, жас болып аққан жанарда, сәбидің бәрі бақытты болуы үшін жаралған. Бүгін біздің жиналған мақсатымыз тек қана әйелді дәріптеу, барлық нәрсе әйел деген емес. Әйел мен ердің арасындағы біз деген нәрсе. Адам біздің нәтижемізге келудің қажеті жоқ. Адам біздің жүректегі азыққа келу қажет. Жаратушы бізді әйел қылып жаратты. Болды, нүкте. Мына әйелдер айтады ғой, мен үлгірмеймін, білімде үлгірмеймін, енеге де қарап үлгірмеймін, бала туып та үлгірмеймін, жұмыс жасап қызметкер болып та үлгірмеймін. Оның бәрі қиял. Әйел 40 жанды бәрін үлгіреді десем артық айтпаймын. Ауыздан шыққан сөз жүрекке, жүрек ақылға, ақыл жаратушыға байлану керек уже. Өмір тепе-теңдіктен тұрады. Қанша бересің, сонша аласың. Қанша бересің, сонша аласың. Тектілік ол сенің білімің, даналығың, санаң, қарапайымдылығың. Жүрегі таза адам ешқашан критика жазбайды. Біреудің қазан ошағына араласпайды. Өзіне қазан ошағына ешкімді араластырмайды текті ұрпақтар. Біздің өзіміздің ақын жазушыларымызда бүткіл тәлім, тәрбие, психология тұнып тұр. Не істейсің деген сұраққа жауап беру керек екен. Көлдің бір тамшысы болсаң да қызмет ет деді. Білім алу, азықтану, рухани азық, жаныңның азығы болу керек та. Адамның руханилығы балалардың жетістігімен көрінеді. Әрбір баланың тектілігі өзінің ата-анасынан басталады. Ер азамат білім алса, бір-ақ қанатты құс дейді. Бір әйел білім алса дейді, 2 қанатты құс дейді. Адамға өмірді сүру үшін берді, бірақ біз өмірімізді адаммен күресу үшін арнаймыз ғой. Үлкен жетістікке жету үшін сол жетістікке жеткізбейтін кедергілерді не істейміз? Жөндеп алып тастаймыз. Қазір қаншама ақпарат естіп жатырсыздар, бірақ бәрін алып кетпейсіздер ол ақпараттың. Дәл қазір сіздің жан дүниеңізге қандай бір жетіспейтін нәрсе болды, тек қана соны алып шығасыздар. Егер бұл өзінің қазан ошағын ойласа, отыра бермей ма? Жұртта не шаруам бар деп. Бұл кісінің объективтілігі, тектілігі, анасынан, әкесінен дарған, қанмен келген өзге ұлт болса да, рухының жоғарылығына мен не істеймін? Бас иемін.